Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасында кешкі жаңалықтар студияда Шалқар Нұрмұхамбет, сурдодарма Айгүл Жұмашқызы. Модернизацияланбай мәселе шешілмейді. Елдегі электр станцияларында апаттар жиіледі. Проблема президент араласуымен талқыланды. 2035 жылы Қазақстанда электр қуаты қажеттілігі 17,5 гигаватта жетуі тиіс. Билік жаңа қуат көздерін іске қосуды межелеп отыр. Әрі бұрынғы нысандарды жаңарту жетілдіру жоспарда. Өйткені тозған станциялар мен желілер бар салдарынан энергияның 11% жолда жоғалады. Қасым-Жомарт Тоқаев сондай-ақ заңсыз майнингпен күресуді тапсырды. Бүгінде республика бойынша 55 майнингтік компания жұмысын тоқтатты. Кеңесте тариф саясатын ретке келтіру жолдары да кеңінен қаралды. Такой масштабный проект, как АЭС. Атом электр станциясында ауқымды жоба сала дамуына серпін беруі тиіс. Қазақстанда өзінің бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Ресейде 11, Қытайда 18-і бар. Біз әлі талқылап жатқанда өзгелер жасап тастаған. 42-ке дейін АЭС құрылысы қатысында нақты шешім қабылдауға жет. Еңбек дауын қалай болдырмауға болады? Бүгінгі үкімет отырысында осы мәселе талқыланды. Соңғы 2 жылда елде өндірістің тоқтатылуымен 51 жанжал тіркелген. Былтыр 20 еңбек қақтығысы болған. Оның барлығы Маңғыстау облысында. Көп жағдайда қызметкерлер жалақыны көтеруді талап еткен. Осы мақсатта үкіметте еңбек дауларының алдын алу және оларға жол бермеу бойынша жүйелі шаралар таныстырылды. Отырыста іс-қимыл алгоритмі айтылды. Оған сәйкес облыс басшылары жұмыс істейтін болады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі басшысы атап өткендей, бүгінде жұмыс берушілердің жауапкершілігін арттырып, кәсіподақтардың рөлін қайта қарауға жет. Бұл ретте Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайлов министрлер кабинетінің басшысына өңірлерде жұмыссыз азаматтарды жұмысқа орналастыру мәселесін шешуді тапсырды. Партия модернизациялау үрдісін бастады. Бүгін Аманат партиясының облыстық филиалында актив өтті. Облыс әкімі филиал төрағасы Қанат Бозымбай партияластарымен 21-ші съезде берілген тапсырмаларды іске асыру жолдарын кеңесті. Партияның атауы ғана өзгерген жоқ. Жұмыс мазмұнына да өзгерістер енгізілді. Басты талап саннан сапаға көшу. Аймақта 179 кеңестің 71-і біріктіріліп, 108-і іріктелді. Сондай-ақ 37 бастауыш партия ұйымының белсенділігі төмен екені анықталды. Олқылықтарды оңалту шаралары жүріп жатыр. Ағымдағы жылдың 4-ші сәуіріне дейін ірі бастауыш партия ұйымдарында қоғамдық қабылдау бөлмелерін ашу. Филиалдар мен бастауыш партия ұйымдары сайлаушылармен тікелей жүйелі жұмыс жүргізу тәжірибесін енгізсін. Тұрақты негізде ауыл әкімдері лауазымдарына партия атынан азаматтардың қолдауына ие болған лайықты кандидаттарды ұсыну жұмыстары жалғастырылсын. Халықпен кері байланыс орнату, партия жұмысының ашықтығын қамтамасыз ету басты мақсат санатында. Жаңа жобалар да таныстырылды. Тазалайк, әлеумет және жаңа Қазақстанға арналған 30 инновациялық идея. Бағдарламалық құжаттар қоғамдағы түрлі топтармен жұмыс жүргізуге бағытталады. Біздің қоғамдық кеңестердің отырыстарын ашық, айқын жария түрде өткізу, халықтың арасында көшпелі отырыстар өткізу, қоғамдық қабылдаулардың мобильді қосымшалар арқылы іске асырылуына жаңа мүмкіндіктер ашылады. Осындай жаңалықтарымыз, жаңғырту мәселелері халықтың өзекті мәселелерін тыңдауға, дер кезінде оған әсер етуге және осыған байланысты нақты шаралар қолдануға көмегін тигізетін болады. Партиясының ілгерілеуіне мәслихат депутаттары да атсалыспақ, ол үшін ел аралауға дайын. Біз шалғай жатқан елді мекендерге шығып, көшпелі жиын өткізіп, тұрғындардың мәселелерін білуге жақсы мүмкіндік. Тыңдап, танысып қана қоймай, оны шешуге бір кісідей атсалысуымыз керек. Кері байланыс орнату маңызды. Сонда ғана халықтың партияға деген көзқарасы өзгеріп, халық партиясына айналамыз. Партия үшін халық сенімі маңызды. Қанат Бозымбаев қоғамдық қабылдаулар нәтижелігін арттыруды талап етті. Әр сөзді іске ұластыруғана партия беделін арттыратынын айтты. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қаратал ауданының шаруалары көктемгі егіс жұмыстарын пысықтап жатыр. Барысын аудан әкімі Ерлан Исабеков көріп қайтты. Шаруалардың өзекті мәселелерін тыңдап, шешілу жолдарын саралады. Үштөбе аудандағы ірі шаруашылықтар санатында 1300 гектар егіс алқабы бар. Түрлі дәнді дақыл өсіреді.
Биыл 300 гектар күріш, 200 гектар соя, 250 гектарға жүгері егуді жоспарлап отыр. Серіктестікте 36 жұмысшы бар. Десе де механизатор, комбайнер, дәнекерлеушілер жетіспейді. Өз кезегінде аудан басшысы қажетті мамандармен көмек көрсетуге уәде етті. Жалпы шаруа көктемгі дала жұмыстарына дайын, 27 техника бірлігі сақадай сай дейді серіктестік өкілдері. На сегодняшний день у нас көктемгі дала жұмыстарына біздің шаруашылық 95% дайын. Бірер күнде жұмысшылар тегіс шығады. Сол кезде жүйелі түрде кірсеміз. Қазіргі басты проблема тыңайтқыштар болып тұр. Бізге 250 тонна керек. Теміртаудан тапсырыс беріп қойдық. Бірақ зауыт жоқ деп отыр. Ол болмаса өнім көлемі аз, сапасыз болмақ. Сондықтан да аудан басшылығынан көмек көрсетуін сұрадық. Аудандағы тағы бір егін шаруашылығымен айналысатын кооператив «Опытная» негізінен күріш өсіреді. Егіс алқабы 1700 гектар, 30-ға тарта техникасы бар. Ерте қамданып, қажетті тұқым мен минералды тыңайтқыштардың біразын алып қойыпты. Тек Қарағандыдан қосымша пестицид пен гербицид алса, мәселесі тегіс шешілмек. У нас в кооперативе 1700 гектар земли. Егін егуге бізде бәрі дайын. Өзекті болып тұрған тек су мәселесі. Ол проблема тек біздің ауданда ғана емес, республика бойынша ғой. Бұйырғаны болар деп отырмыз. Жалпы кооператив бойынша 100 адам бар. Күн райы қолайлы болса, сәуір айының алғашқы 10 күндігінде жұмысқа кірсеміз. Су тапшылығынан Қаратал ауданында биыл 21800 гектар ғана егін егіледі. Жыл өткен сайын егіс алқабы азайып келеді. Сондықтан шаруалар да суды аса қажет етпейтін дақылдар өсіруді қолға алыпты. Жалпы ауданда 1140 шаруа қожалығы бар. Оның 400-і жермен айналысады. Техникамыз 100% дайын, тұқымдарымыз дайын. Қанат Албергеновичтің қолдауымен бізге дизель отынын 196 теңгеден беріп жатыр. Осыны қазір кәсіпкерлермен де айтып жатырмыз. Осы 3/1-ден алады. Кәсіпкерлер мына тыңайтқыштар туралы әңгімені айтып жатыр. Ол мәселені қазір көтеріп жатырмыз. Өткені ол бағасы өсіп кетті. Бірінші бағасы, екінші ол ана тиісті заводтардан шығарылмайды екен. Ол мәселені қазір қолға алып жатырмыз. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Бүгін мемлекет басшысының өкімімен Берік Асылов Қазақстан Республикасы бас прокурор лауазымына тағайындалды. Берік Ноғайұлы 1964 жылғы Жамбыл облысының тумасы. Еңбек жолын Алматы қаласындағы аудандық прокуратурадан бастаған. Түрлі қызмет сатысынан өткен 3-ші дәрежелі мемлекеттік әділет кеңесшісі. 2001 жылдан бастап Шымкент, Алматы қалаларында, оңтүстік Қазақстан және Ақтөбе, солтүстік Қазақстан облыстарының прокуратураларында басшылық қызметтер атқарды. 2019 жылдың наурызынан Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары болды. Араға 3 жыл салып бас прокурор қызметіне көтерілді. Ақиқаты ашылуын қалайды. Қайрат Нұрқаділов әкесі, белгілі саясаткер және қоғам қайраткері Заманбек Нұрқаділовтің өлімі туралы іс қайта қаралуын сұрайды. Ол бас прокуратураға жүгінді. Әкем тапсырыспен өлтірілді. Жаңа бас прокурор Берік Асылов бұл істі өз бақылауына алады деген үміттемін деп жазды. Естеріңізге сала кетелік, Заманбек Қалабайұлы 2005 жылдың 12 қарашасында өлі күйінде табылған болатын. Бірақ басына, екіншісі жүрегіне тиген. Сондықтан Қайрат ешқашан өзін өзі өлтірді деген қорытындымен келіспегенін айтады. Кезеңінде құзырлы орындар құжаттарға мәтінмен толық таныспастан қол қоюға мәжбүрлеген еске салды. Әрі ет жақындарының өмірі үшін қорыққан да жасырмады. Ол әділ заң үстемдігі орнап 17 жыл құпия ұсталған шындық ашылады деген сенімде. Кәсіпкерлерге көмек. Жыл басынан жеке кәсіпкерлерге арналған е-салық бизнес мобильді қосымшасы іске қосылды. Ол онлайн кассалық аппараттың қызметін атқарады. Енді мобильді аударымдар жасау үшін кассалық аппарат сатып алу міндетті емес. Есалық бизнес мобильді қосымшасын жүктеп пайдаланып отырғандардың бірі текерлік кәсіпкер Мадина Жақсыгелдинова. Ол сұлулық салонында қызмет етеді. Күнделікті тұтынушылармен жұмыс істегендіктен енді кассалық түбіртекті шығарып әуре болмайды. Түбіртекті WhatsApp қосымшасы арқылы жіберуге мүмкіндік бар дейді. Кошелек ақшасын толтырып қойып, полностью ежемесячный оплаталарымды жасай аламын. Медстрахованиямды уақытында төлеп, бәрін уақытында осы приложение арқылы жасай аламын. Алдыңғы приложениеге қарағанда өте ыңғайлы.
Жаңа цифрлық қосымша жеке кәсіпкерлерге салық міндеттемесін орындауды жеңілдетеді. Мәселен, кәсіпкерлерді тіркеуден бастап, арнайы салық режимдерін таңдау, есеп-қисап пен кірістерді тіркейді. Сонымен қатар, касса түбіртектері базасында автоматты түрде салық декларациясы толтырылады. Бұл рәсімдер шағын кәсіпкерлік субъектілері үшін айтарлықтай қиындық туғызатын дейді мамандар. Байқап көрдік, өте қолайлы екенін. Үйден отырып, ешқайда бармай-ақ тіркелуге де болады, тіркеуден шығуға да болады, режимін ауыстыруға болады, есептерін автоматты түрде санайды. Бухгалтерлер де керек емес, өз жалақыны да санайды, сол жалақыдан есептелетін салықтарды, төлемдерді де есептеп өзі шығарып, өзі төлеуге болады. Текелі қаласында 1500-ге жуық кәсіпкер тіркелген. Бүгінде оның 15-і есалық бизнес қосымшасын пайдаланады. Енді кәсіпкерлерге мемлекеттік кірістер басқармасы бөлімшелеріне барудың қажеті жоқ. Барлық қызметтер автоматты түрде іске асырылады. Аяум Сансызбаева, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. 50 мыңнан 280 мың теңгеге дейін Алматы облыстық көліктік бақылау инспекциясының 3 қызметкері мұндай параны жүйелі түрде алып отырған. Неліктен дерсіз? Кәсіпкерлер автомобиль жолдарында кедергісіз жүргені және әкімшілік жауапкершілікке тартылмау үшін бұл істі облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ұлттық қауіпсіздік комитетінің облыстық департаменті Талдықорған көлік прокуратурасымен бірлесіп әшкереледі. Мамандар ақпарынша бөлім басшысы мен оның қол астындағы екі қызметкер көлеңкелі алгоритмді 2021 жылдың басынан 2022 жылдың ақпанына дейін істеп келген. Бүгінде күдіктілер ұсталып, Талдықорған қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бүгін Ресей президенті мемлекеттік думаға ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бітімгершілік қызметі туралы келісіміне өзгеріс енгізу туралы хаттама кіргізді. Өзгеріс құжатқа үйлестіруші мемлекет деген ұғым кіріктірмек. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының қамқорлығымен болатын операциялар үшін бітімгершілік күштер құрылуына жол ашады деп хабарлайды ТАСС. Ұсыныс мәтіні думаның электронды базасына жарияланды. Жаһан жаңалықтарына кезек берелік. Бүгін Вагн Хачатурян Армения Республикасының президенті болып сайланды. Дауыс беру нәтижелерін есеп комиссиясының төрағасы Нарек Бабаян жариялады. Президент сайлауының екінші кезеңіне 74 депутат қатысып, олардың барлығы Вагн Хачатурянның кандидатурасын қолдапты. Ол білдірілген сенім үшін алғыс айтып, сөз сөйледі. Айта кетейік, бұл кандидатураны Гражданский договор фракциясы ұсынған болатын. Ал Аястан және Честь имею оппозициялық фракциялары үміт кердің кандидатураларын талқылауға және дауыс беруге қатыспады. Бірінші кезеңде Хачатурян 69 депутаттың ғана дауысын жинап, бірден сайлана алмады. Ал екінші кезеңде жеңіске жету үшін 64 дауыс жеткілікті болды. Түркияда маска тағуға қатысты талап алынып тасталды. Бүгін Түркияның денсаулық сақтау министрі Фахреттин Қожа ашық ауада және жақсы желдетілген жерлерде медициналық бетперде кию міндеті тоқтағандығын мәлімдеді. Десе де, ол тар кеңістік ұшақ пен көлік кабиналары көрермен залдары мен медицина мекемелерінде әлі де ауыз бен мұрынды тұмшалау қажеттігін қаперге салды. Әрі министрлік адамдарда коронавирус белгілері болмаса, жөнсіз ПТР тест ала беруден бас тартыпты. Ковид жұқтырғандар мен байланыста болғандарда ауырмаса, көпшіліктен орынсыз оқшауланбайтындығын жариялады. Айта кетелік, Түркияда бүгінге 146 миллионға жуық адам вакцинациядан өткен. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Басылхан, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында 95 мың бала қамтылған үйірмелер жабылып қалуы мүмкін. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындаймыз деп, былтырдан бері өңірде 2 мыңға жуық үйірме ашылған. Кәсіпкерлер заңды түрде тіркеліп, ғимарат тауып, ішін керек жараққа толтырып, маман шақыртып іске кірісті. Аудандарда кемі 206 мыңға жуық бала қабылдап, түрлі бағытта қабілеттерін шыңдай бастады. Кешелі бері облыстық мәдениет басқармасы қаржыландыруды тоқтатып, өнер шаңырағын ашқандарға ескерту хат жолдаған. Бұл проблема барлық облыстарға ортақ мәселе. Мұны өзіміз шеше алмайтын болғандықтан мәселені бірінші болып көтердік. Өйткені біздің өңірдің демографиялық өсімі жоғары. Жыл сайын 20 мыңдай бала өмірге келеді. Қазіргі кезде облыста 4-18 жас аралығындағы 574 831 бала тұрады. Қалыптасқан жағдайды сараптай отырып, біз өз ұсынысымызды 10 наурызға дейін президент әкімшілігінің қарауына жолдаймыз.
Бұл мәселе президент әкімшілігі басшылығының ерекше бақылауына алынды. 2022 жылдың бекітілген бюджетінен бөлінген 4 миллиард 400 миллион теңгенің бүгінгі күнге 3 миллиардтан астамы игерілді. Ай сайынғы жұмсалатын шығын сомасы 2 миллиард теңге. Бұл дегеніміз жұмыс істеп тұрған үйірмелердің қызметін одан әрі қолдауға биылғы жылдың соңына дейін қосымша 20 миллиард теңге қажет. Еңбектері еленді. Бүгін Алматы облыстық білім, ғылым және бюджеттік ұйымдар қызметкерлерінің кәсіподағы жетісулық 50 педагогке құрмет қошемет көрсетті. Оның озық деген 16-сына арнайы төсбелгілер табыс етілді. Кәсіподақ бірлестігінің төрағасы Мәлс Төлепбергенов ұстаздар қауымына жүрек жарды ықыласын жеткізіп, отбасыларына бақ береке қызметтеріне табыс тіледі. Ал мерекелік ән шашуда оқушылар сарайының жас өнерпаздары әзірледі. Концерттік бағдарлама ұстаз-аналар көңілін аспандатып, апталық айлық әсер сыйлады. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнінің қарсаңында өтіп жатқан мерекелік шарада өзімнің осы білім және ғылым саласында еңбек еткен 32 жылдық еңбек өтілімде білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталып жатырмын. Бұл енді еңбектің еленгені деп есептеймін. Жалпы бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеткен аналарды мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Біздің Алматы облыстық білім, ғылым және бюджеттік ұйымдар қызметкерлерінің ұйымы құрамында 30 мыңнан аса кәсіподақ мүшесі бар. Қазіргі кезде біздің құрамымыз үлкейіп қосылып жатыр тағы да. Алматы регионынан да, Ұйғыр ауданы, Еңбекшіқазақ ауданы, сол шығыстан кәсіподақ мүшелері біздің құрамымызға кіріп жатыр. Кәсіподақтың күші бірлікте. Сондықтан да осы бәріміз бірігіп, бір ұйым болсақ, бәр мәселені бірігіп шешеміз. Сапалы сарбаз тәрбиелеуде әскери психологтардың атқаратын жұмысы аса маңызды. Қапшағай қаласындағы 78-де 639 әскери бөлімінің психологиялық жеңілдету бөлмесі бүгінде республика бойынша үздіктердің бірі. Антына адал ұлттық рухы биік әскерді қалай дайындауға болады? Келесі бейнематериалда. Болаттай берік тәртіп астында алтындай табыс жатады дейтін аталы сөз бар қазақта. Бұл әйгілі қолбасшы Бауыржан Момышұлының тәртіпке бағынған ел құл болмайды деген қанатты сөзімен үндесіп жатады. Әрине, әскерге алдымен тәртіп керек. Десе де сол сарбас сапына келетіндердің көбі ауылдың қарадумалақтары, біреудің жалғызы немесе еркесі. Оларды мүлде жаңа ортаға бейімдеуде алдымен психологиялық тұрғыдан көмек қажет. Әрі ұлттық рухы биік сертіне адал, өзіне сенімді әскер дайындау үшін мұндағы психологиялық жеңілдету бөлмесінің атқарар шаруасы аз емес. Жас сарбаз үйінен кеткеннен кейін үйін сағынып, ауылдың баласы болса ауылды сағынады. Бұл жерде ауылдың бейнесі көрсетілгеннен кейін осы жерге келіп сағынышын басады. Әлде керісінше, ауылда болмаған жас сарбаздар ауылдың қандай екенін көру мақсатында. Яғни әскерге дейін сарбаз немен айналысты, әскерге келгеннен кейін де сол ісімен жалғастырылады. Өзінен тыс уақытта, яғни жеке уақытында сарбазға біз уақыт беріп, осындай қолынан келетін өнерлерін осы бөлмеге үлесін қосады. Әскерилер арасында психологиялық жеңілдету бөлмесі 2012 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Аталмыш бөлме сарбаз психологиясын жіті қадағалап, әр түрлі келеңсіздіктердің алдын алады. Сондай-ақ жігері мұқалмаған, жүрегі жұртым деп соғар, білегі құрыштай мығым, қорғаныс күштерін әзірлеу тағы бір міндет. Сәйкесінше мұнда сарбаз бос уақыттарын кеңге өсіліп, емін-еркін өткізеді. Тіпті өз өнерлерін де паш ете алады. Бастысы өзара пікір алмасып, серіктерімен мызғымас достық орнатады. Мен аға лейтенант Қалқаманов, 3 жыл офицер психолог қызметіндемін. Маған өз жұмысым ұнайды. Себебі бейімделуімде қиындық болған сарбаздар, проблемалық сұрақтары бар сарбаздарды, олардың проблемасын қоса жеңіп шыққан кезде, олардың өмірге деген көзқарасы, олардың жүріс-тұрысы, олар қанаттана түседі. Олар мүлдем басқа адамдар. Маған өз жұмысым ұнайды. Заман көзімен қарасақ, ұлттық жаңғыру деген ұғымның аясында ұлттық сананың кемелденуі ұландарға да тән шаруа екені анық. Психологиялық жеңілдету бөлмесінің басты көздегені де міне осы болмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.
Халқаралык биатлончылар одагы ресей мен Беларусь элинин спортчуларын жахандык жарыштардан шеттепти. Айбы өзүнүн ресмий сайтында тараткан акпаратында 17 наурыз күнү өтөтүн аткаруучу комиссия жыйынында ресей мен Беларусьту типте одакка мүшөлүктөн де чыгарып тастоо мүмкүн экенин айтылган. Сонун катар кечээ кечкисин футболдан Казакстандын суперкубугунун ээгер аныкталды. Ресей спортшыларына шектеу күшөйдү. Буган дейин футбол, бокс, теннис, шахмат жана башка да спорт түрлөрү боюнча халкаралык федерациялар Ресей менен Беларусь спортшуларын жарыштардан шеттетти. Сонымен катар бул элдерде жарыштар өткөзбөйтүнүн мәлимдеди. Энди бул жолу халкаралык паралимпиадалык комитет Ресей менен Беларусь атлеттерин бейтарап статуста жарышка катыштырмак жана аларды жалпы медалдык эсепке коспойт. Халкаралык уюм бас ассамблеясынын кезектен тыш жыйынын өткөзүп, Ресей менен Беларусь федерацияларын мүлдөм мүшөлүктөн чыгаруу маселесин талкаламак. Айта кетейік, Бейжіңдегі паралимпиада ойындары бүгін басталды, және ол 13 наурызға дейін жалғасады. Биылғы футбол маусымының алғашқы әрі маңызды ойыны Елордада өтті. Астана Арена стадионында қазіргі ел чемпионы Тобыл мен ел кубогының егері Қайрат кездесті. Қостанайлық клуб матчты белсенді бастады. Әсіресе 30 минутта Серікжан Можықов 11 метрлік айып добын сәтті орындады. 10 минут өтпей жатып Қайрат сапындағы Жоао Пауло тараз басын теңестірді. Алматылық Қайраттың алға шығу мүмкіндігі болған, бірақ 60 минутта Рикардо Алвеш 11 метрлік айып добын соға алмады. Есесіне Айбар Жақсылықов ойын соңына қарай мергендігімен көзге түсті. Осылайша Жесу футбол мектебінің түлегі қостанайлық командаға жеңіс сыйлады. Айта кетейік, Тобыл 2-ші жыл қатарынан суперкубокты иеленді. Енді бірер күннен кейін Қазақстан біріншілігі басталады. Қос команда да алғашқы матчын өз алаңында өткізеді. Яғни 5-ші наурызда Тобыл Ақжайықты, ал Қайрат Ақтөбені қабылдайды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Талдықорғанда бокстан қыздар арасында Алматы облысының чемпионаты басталды. Оған Жетісу өңірінің әр аймағынан 100-ден аса спортшы келіп қатысты. Былғары қолғап шеберлерінің бәсекесі жастар спорт сарайында ұйымдастырылды. Өңір чемпионаты боксшылар үшін маңызды. Өйткені жүлдегер атанғандар облыс құрама командасына алынып, Қазақстан біріншілігіне қатысатын болады. Әр аудан атлеттерін жарысқа үкіліп қосып отыр. Былғары қолғап шеберлері шаршы алаңда төселіп қалған. Жеңіске жету үшін барын салып жатыр. Жастар арасында 13 салмақ дәрежесі, жасөспірім қыздар 16, кіші жасөспірімдер 16 салмақ дәрежесінде. Өздерінің жастар мысалы 3 минут 3 раундтан, жасөспірімдер 2 минут 2 раундтан, кіші жасөспірімдер 3 раунд 1,5 минуттан болады. Бұл жарыста халықаралық турнирдің жеңімпаздары да жетерлік. Солардың бірі Еңлік Бостыбаева. Талғар ауданының тумасы 4 жылдан бері бокспен айналысады. Осы уақытқа дейін 2 мәрте Қазақстан чемпионы атанып, Азия біріншілігінде күміс жүлдеге ие болды. Биыл да әлемдік деңгейдегі турнирлерге қатысып, бас бәйгені жеңіп алуды көздеп отыр. Талдар ауданы спорт интернатында оқимын. 11-ші класым, соңғы жыл. Енді алдағы мақсаттарым, берсе, май айында бізде қатан чемпионат Қазақстан болады. Одан кейін ол чемпионат Қазақстан бізде Мерғалы бар. Мер август сентябрь айында болады. Соған чемпион болу мақсатым. Алматы облысының чемпионаты сенбі күні аяқталып, жүлдегерлер мен жеңімпаздар марапатталады. Одан кейін өңірдің жаңа құрама командасы жасақталатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.